Мейрімділік пен бірлікке толы мейрам мұсылмандардың күнтізбесі бойынша бұйыл Құрбан айт мерекесі шілденің 20-сы бастау алып, 22-сіне дейін жалғасады. Эпидемиологиялық ахуалға байланысты Құрбан шалу бұйылда онлайн форматта өтпек. Толығырақ келесі бейне материалда. Айт намазын оқып, құрбан шалу. Бұл ұлы мереке қарсаңында Алланың разылығы үшін жасалатын игі амалдар. Биыл Аллаға бір қадам жақындай түсем деген жандар құлшылықты таңғы сағат 7-де мешіт аулаларында жасамақ. Бірақ қатаң санитарлық талаптарды ұмытпаған жөн. Өздеріңізге белгілі, бұйыр 23 шілдеден бастап 21-22 күндері аралығында 3 күн құрбан айт күндері болып бекітілді. Бұл бекітілімді Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы, сонымен қатар көршілес мұсылман мемлекеттері, сондықтан да әлем мұсылмандарының шығарған ғұламаларының кеңесіменен осы құрбан айт күндері белгіленді. Айт намаздарымызды ашық алаңда мінекей жергілікті санитарлық дәрігерлер рұқсат беруіне байланысты ашық алаңда өткізуге, оның өзінде де жаңағы маскаменен тағы басқа мінекей вакцина дейді солардың бәрін алып, Міне, уағадаллахи хаққы дейді мұсылманның Алланың алдында және өздерінің алдарына берген уәдесін орындауы бірінші міндет болып саналады. Ал құрбан шалу биыл онлайн форматта өтпек. Игі іс жасап, құрбан шалам деген жандар құрбан 2021.kz сайты арқылы өтіп, мал сатып алуға өтініш тастауларына болады. Биыл бір қойдың бағасы 65 мың, ал ірі қара 350 мың теңгеге бағаланып отыр. Сайтқа кіремеушілер Ең алдыменен екі бағанның біреуін тапсырыс береді. Яғни құрбандық шалуға, екіншісі мұқтаждардың етіне алуға тапсырыс береді, өтініш жасайды. Осының негізінде аясында құрбанның рәсімін қажет жағдайда суреті, не болмаса бейне жазбасы арқылы көруіне жағдай жасалған. Өзіне жеке құрбан шалған жандар мешітіміздің еріктілері арқылы мұқтаж жандарға құрбан етін үлестіруге де мүмкіндік қарастырған. Айта кету қажет, жеке тұрғын үй мен ауылдағы ағайынға бұл шектеудің қатысы жоқ. Оларға үйде құрбан шалуға Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тарапынан рұқсат беріліп отыр. Тек игі амал кезінде көп кісі жиналмауы қажет. Алдияр Айтбаев, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.